Өткен жылы Қызылорда өңіріне Беларусь мемлекетінен әкелінген 341 темір тұлпардың 331-і контрабанда арқылы жеткізілген. Облыстық прокуратура кедендік одақтан тыс елдерден көлік алып келгендер жалған техникалық құжаттар жасау арқылы қомақты мөлшердегі салық төлемдерінен жалтарғандығын анықтады. Прокуратура осындай олқылыққа жол берген жергілікті кеден және жол полициясы қызметіндегі шикіліктерге байланысты тексеру жұмыстарын бастады. Сондай-ақ бірнеше лауазым иесіне қатысты қылмыстық іс қозғалды. Құзырлы орган өкілдері бұған дейін де облыс аумағына шетелден әкелінген автокөліктердің барлығын тексеруден өткізбек. Ішкі істер органдарының автокөліктердің заңсыз тіркеу салдарынан мемлекетке 1,5 миллион евродан астам сомаға шығын келгені көрініп тұр. Бұл сома қайдан шықты дейсіз? Бұл сома жаңағы айтқандар кедендік төлемдер. Бұл деректер бойынша біздермен қылмыстық істер қозғалды. Қазіргі уақытта арнайы прокурорлармен тергелуде. Тергелу барысында бұл жалған құжаттардың қайдан шыққан, қалай жасалған, бәрі анықтауға бағытталған жұмыстар жасалуда.